кешікті ғой. Ya, келетін уақыты болып та қалып, көрінбей ме өзі? Не асығыс? Әлде басқа шаруаларың бар ма? Бар әрине. Басқа ертегілерге де барып қайтуымыз керек. Мен сендерді тек ертөстікке көмектесеме десем? Олай ойласаң қателесесің. Біз қазақ ертегілерінде еркін жүріп қалған кейіпкерлеріміз ғой. Я, әсіресе мені желдейесі ертегіден ертегіге ауысып, зырылдаймын да жүремін. Әй, мақтаншағым-ай. Мақтанудан да алдыңа жан салмайсың ау. Мақтансам, жөнімен мақтанамын. Менің күн астындағы күнекей қыз ертегісінде залым Мыстанмен жарысқан оқиғам естеріңде болар. Мыстанмен? Я, сонымен кім жеңді? Әрине мен. Мыстан қаншама қулық жасаса да, мәреге келді. Өзіне де сол керек Мыстанның. Желаяқ, осы оқиғаны айтып берші. Мен ол ертегіні білмеймін. Әлі есімде. Сол ертегідегі хан күн астындағы күнекей қызды батырымызға бермеу үшін небір қиын жарыстарды ойлап тапқан. Содан бір күні мені Мыстанмен жарыстырмақшы болды. Ал мен болсам, жарыс алдында денемді қыздырып алайын деп, күнге қыздырынып жатқан едім, жаныма Мыстан жетіп келді. Желаяқ жан, шөлдеген жоқсың ба? Жарыс басталмай тұрып, су ішіп алайын десең, мен жүгіріп барып әкеле қояйын. Сенің неге маған жаның аши қалды? Қарсыласыңа су әкеліп беру қайсысқаның? Әуре болма, бәрібір озалмайсың. Желаяқ жан, озалмайтынымды өзім де білемін. Бірақ бір өтінішім, менен қатты озып кетпеші. Ел жұртқа масқара болармын. Жарай, жарыс басталғанда менен біраз жер озып кете қой. Мен өтірік ақсаңдап қалып қояйын. Бірақ бәрібір жетіп аламын ғой. Ой, көп жаса Желаяқ жан. Мен саған қазір жүзім шырынын әкеліп бере қояйын. Болмаса өзің таңда алма, өрік, шабдалы шырыны. Ананас шырыны болса, қазір өзім даярлап алып келемін. Әй, шырағым, кәне, бұлай тұр. Рахмет, Мыстан. Ал енді бара бер, өтінішің орындалады. 40 шақырымға жүгіруден жарыс басталады. Мыстан мен Желаяқ қатысушыларды ортаға шақырамыз. Не боп қалды? Желаяқ жан, әлде сусын ұнамады ма? Дайындалыңдар, кеттік! Желаяқтың көзі ұйқыға толып, жұмылып барады. Көз алдында кетіп бара жатқан Мыстан бұлдырап көрінбеуде. Аяқтары да икемге келер емес. Алдындағы тауға солсып, сырға құлап түсті де қорылдап ұйқыға басты. Не болды? Мыстанның аяқ басып жүгіріп келе жатқанын естіп тұрмын. Ал Желаяқтың дыбысы естілмей, тек біреу қатты қорылдап ұйықтап жатыр. Ұйықтағаны қалай? Әлгі Мыстан бір нәрсені бүлдірмесен етті. Мына қорылдап жатқан Желаяқ. Желаяқты қалай оятамыз? Қап, мына Мыстанның қорлығына ая. Қаттырақ ұршы қане. Жер асты дүмпуі Желаяқты оятуы мүмкін.
шақыр желаяқ. Өте қызық тоқиға екен. Ал сендер ше, Таусоғар, сен де жүгіруден жарыстың ба? Жоға, мен онша жүгіре алмаймын ғой. Оның үстіне тез шаршап қаламын. Ал балуандармен белдесіп, көш сынасу менің сүйікті ісім. Сондықтан да ханның өгіз балуанымен белдесуге мен шықтым. Оң жақта жауырыны жерге тимеген өгіз балуан 90 рет күресіп 95-інде жеңіп шыққан. Қарсыласы Таусоғар балуан. Бұл балуанның неше рет жеңіп, қаншасынан жеңілгені бізге белгісіз. Қанекей, бірге тамашалайық. Не деген күш? Өгіз балуанды бұзау құрлы көрмеді ғой. Жарайсың, Таусоғар. Жетеді. Әуре болып шаршамай-ақ қойыңыз. Бұл енді тұрмайды. Сонымен жеңіс Таусоғар балуандікі. Осылайша мен де күн астындағы күнекей қызды алып кетуге өз көмегімді тигізген болатынмын. Бірақ хан тағы да уәдесінде тұрмады. Бізді қонақ етемін деп темір сарайға кіргізіп, өртеп жібер. Күл болып отқа жанып кеткен шығарсыңдар. Жанып кетсек қазір сенің алдында отырар медік. Мына көл таусар болмағанда оттан аман қалуымыз екі талай. Иә, менің де сол кезде пайдам тиді. Өртті сөндіріп тастады. Бәрекелді. Ал ертегінің соңында хан қызын берді ме әйтеуір? Бермеске амалы қалмады. Соңында, егер енді сөзіңде тұрмасаң, шаһарыңды таумен бастырып қоямын деп қорқыттым. Тек мұның бәрі ертегіде айтыла бермейді. Бірақ біліп жүргендерің артық болмайды. Солай, балақайлар. Ертеде, ешкі жүні біртеде, ертегі айтып бермесең, ұйықтамайтын еркелер сандығымды сиқырлы сендерге арнап ашайын. Сандық толы ертегі шашу еді шашайын. Тау көтерген толағай жолбарыспен алысқан, көл тауысы қомағай теңіздеші тауысқан. Желден жүйрі жел аяқ ұшқан құспен